Жегеннің маңдайына біткен бір ұл бір қызы бар. Қалалықтардың көпшілігі секілді жалақыдан жырымдап, ішім жемнен қысып, жинақ кассасына салады, барлығынан үнемдейді. Өстіп жүріп үйінде жары жеңе жоқтан бар жасауды үйренді. Балық алса құйрығын, басын кесіп, мұздатқышта сақтап қояды. Ортасын ұнға ұнатып қуырса, ертесінде қалғанын картоппен сәбіз салып пісіріп, пияз, ашкөкпен әсемдеп, балық сорпасына бере қояды. Ал екіншісіне бірнеше картошканы пісіріп, езіп, бір-екі жұмыртқа қосып, қамырын қалыңдау жайып, вареники даярлай қояды. Ал қазақша ет бұл отбасы үшін тек үлкен мерекелерде ғана даярланатын таңсық ас болатын. Өстіп шырылдап жүргенде сирағы сидиып қыз артынан таралып ұл өсті. Шешеден ерте жетім қалған Зейненің өмірдегі медеті де, қуанышы да, қызығы да осы екі баласы. Өткен өмірін ойласа, әлі күнге өзегі өртеніп көзіне жас толады. Артындағы сіңілерінің қамын ойлап, 14 жасынан бастап не көрмеді. Шешесінің жылын күтпей, әкесі шенеунік әйелдің қолына кіріп алды. Анда-санда келіп, азын-аулақ тастап кетеді. Киімдері жұқа сіңілері жиі-жиі ауыра берген соң, мектепке барарда жылуы барау деген киімдерін тауып, осыны киіп барыңдар деп сабағына бірақ кетеді. Бір күні кенже сіңілісінің бақылау жазатын дәптерін ұмыт кеткенін көріп, артынан жүгіріп шықты. Дала суық, аяз қақап тұр. Ол құрттай болып безектеп жеткізбей алда келе жатыр. Кенет мектепке біраз жер қалғанда үстіндегі пальтосын, басындағы орамалын шешіп орады, қолтығына қысты. Үстіндегі мектеп формасымен жүгіре жөнелді. Зейне таң қалғаннан не ойларын білмей қалды. Артынан жүгіріп мектепке кірді. Бұрышта діріл қап, көкпеңбек болып тұрған сіңілісін құшақтай алды. Бұның не? Өлгің келіп жүрме? Далада неше градус суық болып тұрғанын білесің бе деп жатыр. Ақырын сөйлеші, елдер естіп қалады. Пальтом тозып кетті. Жеңі қысқа, өзі кішірейіп қалды. Соны класстастарымның көргенін қаламаймын. Сондықтан ерте келіп кеш қайтамын. Сен бар шүйге, бәрі келеді қазір дейді сіңілісі діріл қағып, тісі тісіне тимей сақылдап жалынып. Ой құдайыма, енді не істеймін деп Зейне жылап жіберді. Бетіне көз жасы мұз болып қатып үйіне келді. Зейне әкесін ұзақ күтті. Шырттай киінген ол келді бір күні. Өте асығыс екен, жол жөнекей болған соң кіріпті. Жылап еңіреп отырып Зарияның қылығын айтты. Не істесеңіз деп өзіңіз біліңіз, оған пальто алып беріңіз деп отырып алды. Қазір менде ақша жоқ, жалақымның бәрін жаңа мамаларыңа беріп қойғанмын деп алақанын жайған әкесіне. Қайдағы жаңа мама? Мамам жалғыз, ол өліп қалды. Пальто алып бермесеңіз Зария да, Күлтай да, Мәнтай да өледі. Қайтсеңіз де Зарияға пальто алып беріңіз деп ботадай боздады. Ақыр айдың аяғына таман біреуден қарыз алдым деп әкесі Зарияға пальто алып келді. Қолына ұстатып еді, біраз уақыт состиып қарап тұрды да жылап жіберді. Иығы қошиып, діріл қағып, бұрышқа бір уыс болып тағылып қыстыға жылаған сіңілісінің бейнесі Зейненің көз алдынан өмір бойы кетпей қойды. Ол жұбанбай көп жылады. Оны құшақтап қалғандары ботадай боздады. Не болды сендерге, қойыңдар, қуанудың орнына бұлары несей деген әке сөзіне апамызды сағындық деді төртеуі өксіп. Сөйтіп жүрген әке бір күні келіп, сендердің інілерің бар, аты Қуат дегенде бұлар қуанған жоқ. Бірде тоқ, бірде аш болып жүріп, алды мектеп бітірді. Біреу бухгалтерлік курсты бітіріп жатқанда, біреу медучилищеге түсті. Оқудан қайтып келе жатқанда Зейне бойы сырықтай, түсі суық милиция формасын киген шегеммен танысты. Алматы алыстан, құмды мекеннен келіпті. Ұялшақ сары қыздың басын айналдырып, артынан қалмай жүріп, айналасы бір-екі айдың ішінде екеуі үйленді. Тұңғыштары қыз болғаннан наразы болған шеген жуас түйе жүндеуге жақсы деп майысып тұратын, адамның бетіне тура қарамайтын нәті жуас ұялшақ Зейнеге дауыс көтере бастады. Кейін кезде қолы да тиіп кететін болды. Оңашада тостағанын жуғаннан басқа айтатын адамы да жоқ. Ожар күйеудің қылығын жасырып ішінен тынатын. Өстіп жүріп қызы да өсті. Жылап отырған шешесінің шашынан сипап, көз жасын сүртіп, бетінен сүйіп қояды. Қаршадай қызын қорқытпайын деп жылағанын қоятын. Соның қарны ашып қалмасын деп бар өнерін салып тамақ жасайтын. Сол үшін өзін жөнге келтіріп есін жиятын. Көп ұзамай аяғы ауыр болып ұлы дүниеге келді. Қуанып атын Мағжан қойған шеген тыншығандай болды. Бірақ бұл мамыражай сәт ұзаққа созылмады. Кейінгі кезде үй ішінде тағы бір маза бермейтін болды. Әйтеуір бәрі ұнамайды.
жасаған дастарханы да, тамағы да, киген киімі де жаман, түкке тұрмайды. Яғни елдің әйелдерінікі сияқты емес. Аузынан ақ ит кіріп, қара ит шығады, көзіне түскен затты лақтырады. Байғұс Зейне балаларыма тиіп кетпес екен деп, екеуін бауырына басып қорқыныштан жүрегі дүрсіл қағып, қу сүйегіне ілініп тұрған арық денесін күзгі жапырақтардай дірілдеп, балапандарын көлегейлейді. Ертешінің айтқанда орысша оқыған Зейне оның түйдек-түйдегімен жіберетін боғауыз жұмысын өздері бітіріп тастауға тырысатын. Өстіп жүргенде әкесі ауырды. Бір қол бір аяғының жаны кетіп жүргенде шенеунің әйелі оны емдетуден, қараудан бас тартып, бұрынғы 2 бөлмелі үйіне қайтып әкелді. Бұл кезде Күлтай да тұрмысқа шығып, Ақмолаға кетіп қалған. Кішкентай кезде қалған 2 сіңілісі әкелеріне қарамай қойды. Қаланың шеткі ауданда пәтер жалдап тұратын Зейнеп 5 класста оқитын қызы Ұлдайға үйіп төгіп тапсырма беріп, жұмыстан кейін әкесіне баратын. Тамағын беріп, кір-киімін ауыстырып, үйді тазалап, сіңілдерін киім-кешегін жөндеп, шаршап шалдығып үйіне әрең жететін. Мұндай кезде үйге ерте келіп қалса, шеген шұрқан шығаратын. Зейне әлжуас ұлына көбірек өбектейтін. Өзінің қол тимеген соң қызына әніңе қарап жүр деп ылғи айтатын. Ұлдай шешесінің оң қолы болып, жабырқаған жанына жалау болып, сүйеу болып бой жетіп келеді. Мағжан сабақтан шыққанда кабинеттің алдында кес тұратын. Қағынып ұшынған балалардың біреуінің саусағының ұшы оған тиіп кетсе, иығынан шап беріп ұстай алып, неге тиісесің деп қап-қара көзін ажырайтқанда, ол баланың есі шығып қайтып жоламай аулақ жүретін. Шешесі үшін қорған болғысы келген Ұлдай күрес секциясына қатысып, талай қорғанатын әдістерді үйреніп алған. Шешем қуанып жүрсін деп оқуында жақсы оқитын. Шеген ерте келіп кеш кететін. Есіктен кіргеннен шешелеріне тиіссе, кіжіне қатты сөйлей кіретін Масакенің даусын ести сала, екеуі дымдарын шығармай төсектеріне барып, бастарын бүркеп жатып қалатын. Ертесінде тұнжырай жабырқап жүрген шешелерінің қас-қабағына қарап айтқанын екі еткізбей, үйдің жұмысын өздері бітіріп тастауға тырысатын. Жер бетінде шешелеріне жақын жан жоқ екенін көз ашқалы білген балалары әлдебір қауіпті сезген аңның күшіктеріндей қасынан шықпайтын, тіпті асыр салып ойнамайтын да. Ұлдай көбіне үйден шықпай, Мағжанның сабағын оқытып, әке-шешесінің жағдайын, қарым-қатынасын көзінен таса қылмайды. Әсіресе айлық кезде әкесінің нығарлап, жеткізесің деп азын-аулақ ақша беретінін, онысы айтқан мерзімге жетпей қалса, жер-жебіріне жетіп үйдегі заттарды лақтырып, тіпті ұрып жіберетін де талай көрген. Байғұс шешесі Мағжанның «Мама, колбаса алып жейікші» деген сөзінен кейінгі кезде қалыңдығынан күн көретіндей жұп-жұқа 4 дөңгелек болған шұжықты екеуіне бөліп беріп, 2 күн ботқа жегендерін жиі еске алатын. Төсекке басы тиісімен Ұлдай шіркін, ақшаң көп болса, шешеме, Мағжанға жеймін дегеннің бәрін, киемін дегеннің бәрін алып беретін едім. Сәнді көйлек, қымбат жемпір алып берер едім, жүзік де сатып алар едім деп армандайтын, тіпті көзінен жас та шығып кететін. Сөйтіп жүргенде Шеген 45 жасында зейнеткерлікке шықты. Милицияның формасымен көзге түсті болып көрінетін ол қарапайым адамдар сияқты киінгенде бұрынғыдай қорқынышты, сұсты емес сияқты. Санасын тек ақша жинау билеген Шеген бірнеше жерге күзетші болып араласты. Енді оны үй іші мүлдем көрмейтін болды. Аяқ астынан қоғам өзгерді. Іріп-шігірген капитализм деп оқытып жүрген заманға, яғни нарыққа аяқ басты. Жұмыс орындары банкрот болып жабылды. Жұмыстан қысқарту басталып, жан бағу қиындап кетті. Дүкен сөрелері қаңырап бос қалды. Азық-түлік алуға жан басына талон берілетін болды. Қай жерге барсаң қаптаған кезек. 2-3 сағат тұрып әрең дегенде жетсең, ұнда, күріш те, қант та кейде бітіп қалады. Қалың сең соққан балықтай сенделді. Осы кезде ала дорба көтерген бизнесмендер көбейді. Оның көбі өзіміздің қара көздер еді. Көші тасыған спортсмендердің көбі заманауи тілде рекет, яғни қарақшы болып кетті. Шеген де Зейненің кіші сіңілісіне ала дорбасын көтеріп, алыс жақын жерлерге кеткенде бірге барама екен деп үміттенген. Бірақ ол балаларымды қараусыз қалдыра алмаймын, әкем не болады деп орнынан қозғалмай қойды. Шеген де жалақысын ала алмай әр жерден қысқара берген соң шаршады. Ақша табу үшін Атырауға кетемін деді. Іздестіріп жүріп бір жұмыстың шығын ұстағандай болды. Бақтывый деп аталатын 15 күн істеп 15 күн демалатын жұмыс екен. Ішкен жегені жатын орнының ақысын алатын еңбек ақысынан төленеді. Көңілінен шықты. Атырауға барды. Батпағы аяқ киімге сағызша жабысқан, суы сап-сары әрі кермек татыған, жері жалаңаш, адамдары қатал өңір көңіліне жақпады. Шеген жұмыс тым ауыр, жататын жері нашар,
ақшасы тым аз сияқты көрінді. Нағыз құлдық, мына жерде не істесем жаным қалады деген ой келді. Ақыры келген соң аралап көрейін деген оймен бір-екі асханаға барған. Тамақтары дәмсіз нашар екен. Зейне алымды салымды пысық болса, лағыма манты жасап сатсақ байыр едік. Тірі өлік әкесі үшін балаларды сылтау қылып Алматыдан шықпай отыр деп күйініп базарға барды. Кіреберісте тұрған қызыл шырайлы, қара шашты әйелдің ойыншық, балаларға ойыншық алыңыздар деп айғайлағанын естіді. Қалғандары үнсіз, тас мүсіндей қатып, алсаң ал, алмасаң кете бер деген кейіпте тұрған сатушылардың арасында әйелдің жарқын даусы жадыраған Алматыны еске түсіріп жіберді. Қасына барып, ана ойыншығын бір көріп, мына ойыншығын бір көріп, жақсы деді. Жақсы болса алыңыз деді келіншек күлімсіреп. Бала жоқ қосымда, алыс Алматыда қалды деді. Қалың киініп алған әйелдің бас аяғын шола қарап. Біздікі де сол деді әйел күлімсіреп. Шымкентте. Ал сіз де мен сияқты екенсіз ғой деп екеуі сөйлесіп кетті. Аты Күләй екен. Бұл кездесудің аяғы әйелдің жалдап тұрған пәтеріне Шегеннің қоныс аударуымен аяқталды. Күләй бір жетідей пәтеріне келмеді. Осы кезде Шегенге мына товарды сатып бер деп кілтін де заттарын да тастап кетті. Шеген ол келгенше заттарының шып-шырғасын шығармай сататынын сатып, қалғанын аман-есен иесіне тапсырды. Сонымен вахтовый жұмыс айдалада қалды. Күләй екеуі бірігіп Қытайдың ойыншық сататын болып келісті. Уақыт өте келе Шеген Күләйдің сенімінен де көңілінен де шықты. Содан екеуі бір пәтерде тұра бастады. Ай сайын бастығынан сұранып Алматыға жол жүреді. Үйіне келген сайын көз алақандай болып, өзіне үрке қарайтын сары үрпек әйелін қыжыртып, істеген тіршілігінің баршылығын жақтырмай, жер жебіріне жетіп екі аяғын бір етікке тығып, торға түскен көжектей қылып бүрістіріп кетеді. Өз ойы, қатын баланы өстіп, қорқытып ұстау керек деп ойлайды. Әкесі марқұм шешесінің аузын басын ай аралатып, қан жоса қылып талқандап, өздерін бір шыбықпен айдап жүріп өсірген. Осы тәрбиесінің арқасына шыдамды, жол тапқыш, пысық болып өстім деп көңіліне түйеді. Тапқан ақшасының есебін өзі біледі. Үй ішіне тек бір айға жететіндей етіп береді. Кейінгі кезде Атыраудан сирек келетін болып жүр. Күләй қазір сауданың бар салмағын Шегенге тапсырып, салондарға барғыштап, бұтындағы синтепон шалбарын тастап, жанат тон киіп, сыланып, сипанып әйел болып жүр. Шегенге де керек осы. Күләйдан бұл сауданың қыр-сырын үйреніп алды. Оған екеуі есептеп қойған ақшаны береді де, қалған табыс қалтасына түседі. Ақшасына қосып товар айналымына салады. Одан түскен ақшаны есептеп отырып өз алады. Өз күшімен жоғары оқу орнына түскен ұлдай екінші курсты бітірмей жатып тұрмысқа шығамын деген шығарды. Осы хабарды ести салып Алматыға келді. Қызының жігітін көрген соң рұқсатын берді. Елде жоқ, қалада үй сатам деушілер тым арзанға, тіпті тегін тастап кетіп жатқанын көріп, той жасасақ ақша көп кетеді. Одан да саған 2 бөлмелі үй алып берейін, арзандап кетіпті. Бұндай жағдайға ілуде бір болады деп еді. Үй іші келісті. Сонымен өздері тұрған 1 бөлмелі қуықтай үйін сатып, орталықтан 2 бөлмелі үй алды. Ылғи балалардан таяқ жеп, шешесінің бауырына тығылып отыратын ұлына сенбейтін. Сондықтан еті тірі қызына 2 бөлмелі үйді жазып берді. Күйеу бала қызын, әйелін, ұлын жаңа үйіне көшіріп өзі Атырауға кетті. Келсе Күләй жылап отыр. Саудаларына бір нәрсе болып қалған екен деп шошып кетті. Не болды деп үстіне шырқырай төнді. Күләй әрең дегенде солығын басып, ана үйдегі сүмелек ауылдағы бір әйелмен көңілдес болыпты деді. Деді Шеген, бизнесімізге бір нәрсе болып қалған екен десем, деді жайбарақат. Күләй әлі жылап отыр. Біраз үнсіздіктен соң, қой жылама, сен де құры жүрген жоқсың ғой, біз туралы естіп пе деді. Жоға білмейді, қорлығын айтамда, мен жіберген ақшаға мұрты балта шаппай өмір сүріп, басқамен әуей болғанына жаныма батып барады деді Күләй ботадай боздап. Менікі сезбейді, дауыс көтерсем кірерге тесік таппай кетеді. Жыным қатты түссе салып жіберемін. Біреудің бетіне қарап қойса күн көрсетпеймін деген Шеген кең күліп. Күләй көз жасын сүртіп ойланып қалды. Сосын көзін сығырайтып, қырын қарап отырып, сен деді даусын қатайтып, саған тисем осы қылықтарыңды маған істейсің бе деді. Шеген бұндайды күтпеп еді, тұтығып қалды. Сәлден соң, ондай ой басыма келмепті. Сенің байың бала шағаң бар, бірнеше точкаң бар, ақшаны да қайда қалай жұмсауды білесің. Әрі менің осы жерге орналасып, бизнеспен айналысуыма көмектескен адамсың деді, күмілжіп. Так, значит, мен анаумен ажырассам, менімен заң жүзінде қосылатын ойың жоға деді, жүзі долырып. Күләй, сенің күйеуің бір әйелмен әуей болса, сен де қарап жүрген жоқсың ғой деді Шеген. Қарап жүрмесем 4 бала мен оны әке шешесін күн демей түн демей бел шешпей, суыққа тоңып ыстыққа күйіп,
Біреуді алдап, біреуге алданып, ақша тауып жатқан мен емеспін бе? Ол неге осыны біліп тыныш отырмайды деп даусы жарықшақтанып. Мен де тыныш жүргенмін, сені көріп осындай қадамға бардым. Мен де адаммын ғой енді деп жылап жіберді. Сонымен екеуінің сөзі жараспай, ол рұқсат сұрап Алматыға келді. Есіктен кіргенде байқағаны, шекесін жалтыратып, желкесіне шорт түйіп қоятын әйелінің шашы қоңыр қызылға боялып, сопақша бетін көмкеріп, әп-әдемі болып тұр екен. Үстіндегі сөлпеңдеген халатын шешіп, жеңіл кофта мен шалбар киіп, жасарып кеткендей көрінді. Күлаймен дүрдараз болып, жанына жолатпай қойғаны бар, басынан сөз асып кеткені бар, сылаңдап тұрған әйелін көріп зығырданы қайрап, басынан қан шапқандай болды. Одырая қарап, амандық саулық жоқ, қайда барайын деп жасанып алғансың деді. Зейне тұтығып, еш қайда деді. Балалар қайда деді әйеліне зәрленіп. Мағжан сабақта, Иса мен Ұлдай институтта, қазір келеді, тамақ жасап жатырмын деді. Сол-солақ екен, көзіне Күлайдың мойнына асылғандағы қылымсыған қылықтар елестеп тістеніп, шәлептер деді тістеніп. Қалтайып тұрған әйелім беттен салып кеп жіберді. Сұлап түскеніне қарамай бір-екі рет теуіп жіберіп, далаға шыға жөнелді. Үйдің қасындағы бақты ары жүрді, бері жүрді. Күлай мен Зейненің өзгерген түрі қатар елестеп, көз алдына кетер емес көлбеңдеп. Бәрі бірдей бұлардың деді тістеніп. Ара қарата жүріп лағманханаға кіріп, 2 порция алып жеді. Үйіне жақындағанда қараса есіктің алдында жедел жәрдем тұр. Жүрісін жылдамдатып келсе, қызы мен күйеу баласы жүгіріп жүр. Бір уақытта зембілге салып біреуді алып шықты. Қараса Зейне, жүрегі су ете түсті. Балалары жедел жәрдемнің артынан кетті. Әйел ауруханада көп жатты. Жағы, қабырғалары сынып кетіпті. Шеген ашуын ауызда ұқтамағанына қатты күйінді. Күлай үшін әйелін соққыға жыққанын өзі ғана біледі. Сол баяғы милиция болып жүрген кезіндегідей еркін қимылдап жіберген енді түсінді. Менсіз өмір сүруге батылы жетпейді. Жетім қыз жүрегі жараланған, бәрінен қорқады, бұл жолда кешіреді, қайда барады дейсің деген оймен үйіне кірген. Күйеу баласы амандасып ізет көрсеткенмен, ұлы бұртиып жылап, бетін ала қашты. Сүйейін десе өзіне тартып еді, кәдімгідей қашқақтағанын байқайды. Әлеуетті қолдарымен өзіне тартып алып бетінен сүйді. Ерніне ашқылтым көз жасы тиді. Жасық неме деді ішінен тыжырынып, шешесіне тартқан. Жаман неме деді. Қызы өңі сұп-сұр болып, әке, что вы сделали? Не істеді мамам сізге деп қатқыл дауыспен. Не шешелерің үйге келген адаммен амандасуды үйретпеген бе деді даусын көтеріп. Здравствуйте. Жоқ, бірінші маған сіз айтыңыз. Не үшін мамама қол көтеріңіз деді қадалып. Ол менің әйелім, ол менің шаруам. Әкеңе бұлай айғайлауға сенің хақың жоқ. Үй тәрбиесіз деді ақырып. Сізге не ұнамай қалды? Шашын бояп, киініп, өзіне өзі қарағаннан шошып кеттіңіз бе? Мамамның бұрынғыдай көзін жерден алмай тізерлеп отырғызып қойып, басынан ұрып кешірім сұратқаныңыз ұнайды ғой. Не істегеніңізді білесіз бе? Мамамды қорлап, втен превратили. Ол өзін адаммын деп есептемейді. Сізгелерде қорқып ұйықтамайды. Ол жылап жіберді. Она же хотела повеситься. Шаршағаны соншалық өмір сүргісі келмейді. Жоқ, енді болды. Мен шешемді қорлата алмаймын. Психологқа апарып емдеттім, өзіне қарауға үйреттім, киім киіп, адам құсап жүруге дағдыландырдым. Енді мамама қарап сөйлесеңіз, ісіңіз менімен болады деді қызы тепсініп. Шығыңдар үйден өңкей қайғылар деп ақырды Шеген. Сонымен бұл әңгіменің аяғы Шеген мен әйелінің ажырасуымен бітті. Дәрігерлер сотқа беріңіз деп қанша үгіттесе де, балаларға ұят болады деп Зейне көнбеді. Ол ауруханада ұзақ жатты. Бұл кезде Иса мен Ұлдай да оқуларын бітіріп жұмысқа орналасқан. 1-2 жылдан соң Исаның жұмысы жоғарылап, керекті маман ретінде үй берді. Көп жылдан бері сал болып жатқан Зейненің әкесі қайтыс болды. Ұлдай мен Иса нағашы аталарын арулап жөнелтті. Бұл кезде Мағжан да мектепті бітіріп оқуға түскен. Әпкесінің арқасында қаражаттан тапшылық көрген жоқ. Оқуын ойдағыдай бітірді. Ұлдай, бала кезімізде бай болсам, шешеме барлық жақсылықты жасар едім, киім де тамақты алып беретін едім деп, жатарда күнде армандаушы едім. Құдайға шүкір сол арманым орындалды деп жиі ойлайтын. Шешесі мен інісіне үй алып берді, інісін де үйлендірді. Қайнатасы мен енесіне де көмегін аямады. Барлық жақсылығын шын жүрегімен, ақ көңілімен жасайтын. Сол пейіліне ме жолдары болып тұратын. Көп ұзамай Исаның қызметі өсіп шетелге кететін болды. Жарты жолдан соң Ұлдайдың ең кішкентайымен қасына алдырды. Зейне оларды шығарып салып тұрып, маған алаңдамаңдар. Мағжанның балаларына қараймын. Сендер аман болыңдар. Құдайға шүкір, сендерді көңіліме медет тұтып, бәріне шыдаушы едім. Сол еңбегім ақталды. Өмір сүргім келеді.
қонақ шақырғым келеді, қыдырғым келеді. Ал сендер алаңдамай қызметтеріңді ақтарыңдар деді. Шеген Атырауға келген соң Күлайдың өзіне өзгергенін көрді. Басым бос, әйелімен ажырастым деп айтып қуантайын деп келген ғой. Баяғыда еркіндік жоқ, барлық жақтан қыса бастады. Бұрынғыдай еркелемейді деп. Бір күні Шымкенттен үлкен дүкен ашқанын, мына жақтағы дүңгіршектерін сататын айтты. Оны да өте салқынқандылықпен, немқұрайлықпен былай деп жеткізді. Балалардың сирағы сидейіп өсіп қалды. Ана сүмелек біреуге барды екен деп, ұлдар үйленгенде, қыздар тұрмысқа шыққанда, әке шешесі ажырасқандар екен деген сөзге қалдыра алмайды екенмін. Сондықтан оны дүкенге тұрғызып жұмыс істеткізейін деп тұрмын. Көрсін жұмыс істегеннің қандай екенін. Жүре берсін. Онымен ажырасқанда не табамын? Бетке өкпелеп тонымды отқа татқандай боламын ғой. Балалар босқа уайымдап қиналады. Саған да рахмет. Көкешім болдың, сүйіктім болдың, көмекшім болдың, жалғызсыратпадың. Егер сен болмасаң, оның суық жүріске салынғанын білгенде қызғаныштан күйіп кетер едім. Сенің арқаңда аман қалдым. Қазір оның опасыздығын шыбын шаққан құрлы көріп отырған жоқпын. Бір кезде саған бауыр басқаным соншалық, сенен айырылғым келмей, екеуміз қосылайық деп айтпақшы болғанмын. Тіпті сенсіз өмір сүре алмайтындай күй кешкенмін. Сенің соңғы сөздерің бетіме суық су шашып жібергендей есімді кіргізді. Дегенмен де ұпайымыз түгел, солай емес пе деді сыңғырлай күліп. Біраз серіктес болдық. Менің арқамда бизнесмен болдың. Сенің де менің де есебіміз түгел, солай емес пе деді қадала қарап. Шеген әйелімен ажырасып келгенін айтпағанына қуанды. Күлай көзінің қиығымен қарай отырып сөзін жалғастырды. Саған бір точканы қалдырамын. Саудаңды жүргізіп бұрынғыдай тіршілігіңді жасай бересің деді. Сонымен Күлай кеткен соң Шегеннің саудасынан мән кетті. Тексерушілер де көбейді. 2 рет шабуыл жасалды. Ақшасын да тамағына пышақ тақап тұрып алып кетті. Сонымен ол Алматыға келді. Арада біраз жыл өтіп кеткен еді. Қызының тұңғышы мектепке барыпты. Баяғыда алған 2 бөлмелі үйін жалға беріп қойып еді. Тұрғындарды шығарып, өзі көшіп келді. Балалар амандасып жылы қабылдамағанымен Зейне мүлдем көргісі келмейтінін айтып, жоламай қойды. Көп таныстары, туыстары бұлардың ажырасып кеткеннен хабарсыз болғандықтан той-томалаққа, қонаққа бірге шақыратын. Ондайда шешелерінің мен бармай-ақ қояйын. Оның даусын естісем жүрегім қысылып, қан қысымым көтеріледі. Қорқамын, кешіре алатын емеспін. Мен де адаммын ғой, мені түсініңдер деп құты қашып кететінін көріп, қартайған Шегенге шешемізден алысырақ болсын деп балалар ақылдасып, тау бөктерінен келіскен саяжай алып берді. Алматыда ел көп, біреусін шақыра қойсам, өзі-ақ жүгіріп келеді деген Шегеннің ойы іске аспады. Ешкім жолай қоймады. Сонымен Шеген жалғыз тұрып жатыр. Баласы қарайласып тұрады, ал қызы тым сирек келеді. Ойлануға уақыт көп. Таза ауа, жайлы үй, ақша, көлік бәрі бар. Тек көңіл шіркін сол бір ұяң, көзіне тура қарауға батылы жетпейтін, кінәлі адамдай төмен қарап тұратын биязы сары үрпек қызды жиі сағынып, жиі іздейтін болып жүр. Сол бір кездері өзінің өзімшілдігі, ожарлығы, қатыгездігі, сараңдығы, надандығы тым артық кеткен кездер есіне түссе, ішудай ашып өзегі өртеніп қатты өкінеді. Амал жоқ, бәрі кеш. Егер сол кез қайтып оралса, басқаша өмір сүре алар ма едім? Әлде жаратылысым сондай ма? Әлде барып кел, шауып кел, тауып кел деген жұмысым жеке өміріме осылай әсер етті ме екен деген ой жиі мазалайды. Кейінгі кезде намазға жығылды. Азда болса күнәсін жуып шаймақшы. Оның да араб тілінде жазылғанын жаттауға қиын болған соң орысша нұсқасын жатқа судыратып оқып жүр. Баяғы бәрін қуып шыққан 2 бөлмелі үйін ұлының атына жаздырып қойды. Өмір бойы тірнектеп жинаған ақшасын қызының атына аударуды жөн көрді. Зейнеге берсе, ат-тонын ала қашатынын біліп отыр. Шеген кейінгі кезде жиі ауыратын болды. Демі қысып ауа жетпей қалады. Ұлдай тұзбен емдейтін сауықтыру орталығына жатқызып емдетті. Білікті дәрігерлерге де қаратты. Бірақ дерт күн өткен сайын Шегенді әлсіретіп меңдей берді. Мағжан қасынан шықпай қарады. Зейне келер ме екен деп қанша елеңдегенімен ол келмеді. Соңғы дем үзілгенге шейін келіп қалама деген оймен есік жаққа қарап телмірумен болды. Шегеннің сүйегін тау бөктеріндегі үлкен үйінен шығарды. Асын сол жерге жақын маңдағы қымбат ресторанда берді. Ұлы мен қызына көңіл айтып, Зейнені іздеген жұрт оны таба алмады. Шеген мен Зейненің баяғыда ажырасып кеткеннен туған туысқан дос жаран көз көрген былайғы жұрт хабарсыз еді.